Еске түссе ауылдағы ескі үйің, сағыныштан тыным таппас еш миың. Ал қалаға зәулім сарай соқсаң да, оның құны салыстырсаң бес тиын. Бала шағың өткен сонау үйіңде, жүрген кезің аңғал саңғал күйіңде. Сол бір үйде өсіп өндік таласып, үлкендерге сыймай қалған киімге. Сол бір үйде болды шіркін қандай бақ, өмір сүрдік еш алаңсыз жан жайнап. Анамызды сыйлағаннан үй жинап, әкемізден қорыққаннан мал жайлап. Сол бір үйде бақыт таптық, бапталдық, сол бір үйде күліп ойнап шаттандық. Сол бір үйде оқуға да бет түзеп, сол бір үйде әскерге де аттандық. Сол бір үйде тіршілікке үйрендік, сол бір үйде той жасадық, үйлендік. Сол бір үйде көршілермен сыйласып, сыйласудың не екенін игердік. Сол бір үйде қалды тәтті ау сәттерің, сол бір үйде қалды шіркін әттеңің. Бір бұрышта сыймай қалған етігің, бір бұрышта бас салмаған дәптерің. Сол бір үйді аңсап тұрар қайран жан, 62 тамырымыз байланған. Әр бөлмесі біздер үшін бір тарих, қайта келмес сағынышқа айналған, ау, айналған.